Assalamu alaikum ardakta gayin. Kayırlı kes, kürmetli körülmendir. Eferde Oy Tüyün bağdarlamasının kezekti sanı. Onun tizgincisi men, Kusmeliyan Nurkasım. Bugünkü bizden takırımız Ult Josparı Alaşarman deyip atılıdı. Osıgın baylanıstı bizden studiyamızda bir top konaktır otur. Men Оң жагымдан бастап таныстырам. Менің оң жагымда Махмут Түйебаев, философ ғалым. Махмуттың қасында Ерзат Жетібай, философ ғалым. Менің сол жагымда Семей қалалық әкімшілігінің ішкі саясат бөлімінің орынбасары Нұржан Есенжолов. Нұржанның қасында біздің қаламыздағы Зияткер деген қоғамдық қордың президенті Айдар Құдайберген. Енді бүгінде Бәр жұртшылықтың назарында елбасымыздың соңғы мақаласы. Бұл 5-ші қаңтардан бастап жарияланып, бүкіл елде бүгін пікір білдіріліп жатқан жай бар. Осыған байланысты өзі ұлт жоспары деген бүгінгі тақырымыз алашарманы. Мен мынаны айтқым келеді. Мәселен бір кезде Оян Қазақ деген Бір Жақып Дулатовтың өлеңдер жинағы болды. Шын мәнінде бұл өлеңдер жинағы ғана емес, өлең кітабы емес, сол уақыттың өзі ұраны болды. Бүкіл алашты бір бағытқа бұрған, яғни ұлттық идеология соған бір бұрған бір кезең. Кез келген қоғамда, кез келген мемлекетте көп халық, көп мүдделі халық, көп пікірлі халық дейміз. Солардың басын біріктіретін, бір бағытқа жаңағы жұмсай алатын мемлекет болса, ол жаңағы қуатты мемлекет. Енді, мысалы, осы ұлт жоспары деген, біздің көкейімізден шыққандығы сондай. Мен, мысалы, бір кезде Сун Ятсен де осындай бір керемет, үш сатылы жоспар ұсынды. Кешегі жағдай қиын болып тұрған Қытайда да ұлы мемлекет. Дин Сяопиннің жаңағы үш бағыты. Ататүріктің алты бағыты. Осылардың барлығы бір уақытта сол мемлекеттерді алға қарай алып шыққан бір кезең болды. Міне осындай бір сәтті шақ, сондай басты біріктіретін бүкіл ұлттың мұраты, ұлттың арманын жаңағы орындауға жұмылдыратын кез сияқты. Осыған байланысты бүгін елбасы осы идеяны алып шықты аренаға. Ол заңдық негіздерде. Соншама заңды бір уақытта осының қозғалатын рычаг жасау алдымен. Экономикалық та рухани рычаг жасау. Осы жаңағы өтті, осыған байланысты өздеріңіздің көзқарастарыңызды ортаға салсаңыздар деген ой. Алдымен Махмут өзім сөзге. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Елбасының биылғы жылға мынау тарихи маңызы бар мақаласының қоғамдауын айқындайтын бағдарлама ретінде үлкен мәні бар. Тарихқа көз жіберетін болсақ, 20-ші ғасырдың бірінші жартысы, мынау бүгінгі дәл қазіргі кезең, уақыт пен кеңістіктегі қоғам дамуының эволюциялық дамуы қажет етіп отырған кезеңде ұлт жоспары жөніндегі келелі ой айтуының үлкен мәні бар. Жаңа өзіңіз шолу жасап айтып кеткеніндей, Қазақстан қоғамының бүгінгі дамуы, болашағы, таяу жылдары әлемнің дамыған 30 елдерінің қатарына қосылу үшін қазақстандықтардың бәрін басын біріктіретін ортақ идеология, ортақ мүдде, ортақ мақсат болу керек. Осы еңбекте, мақалада жаңағы 5 институционалдық міндетті жүзеге асырудың 100 қадамы айқындалған, соның бірте-бірте сатылап жүзеге асыруды қандай мәселе біз жүзеге асыруымыз керек. Қазақстан қоғамының алдында қандай міндеті тұр. Соның барлығы жан-жақты теориялық тұрғыдан талданып көрсетті. Біз
Бүгінгі реформалар заманында өмір сүріп отырмыз. Әлемді жайлаған дағдарыс, ол тек қана экономикалық дағдарыс емес, бүкіл қоғамдағы бір өзгерістер келетін, жаңа өзгерістерді жүзеге асыратын, жаңа ой, жаңа туынды, жаңа қозғалысты ұлы өзгерістер заманындағы біздің қадамымыз қандай болу керек? Біз не істеуіміз керек деген соған жауап беретін көлемді еңбек болып табылады. Енді мысалы дағдарыс деген әңгімеде бұрын экономикалық дағдарыс деген қазір өзі территориялық претензиялар көбейіп кеткен сияқты. Ұлтаралық территориялық претензиялар. Осындай бір қиын кезеңдерде әгінде алдыға үлкен мақсаттар қою деген. Жалпы Қазақстан Республикасының осы тәуелсіз дамып келе жатқаннан бері бірнеше саяси бағдарламалар мен жоспарлар қолға алынып, жүзеге асырылу барысында осы өзіміз бүкіл мемлекет боп, қоғам боп біреге атсалысып келе жатырмыз. Бүгінгі жаңағы дағдарыс тақырыбын айтып жатсыз ғой. Осы дағдарыс деген ұғымның жалпы экономикалық дағдарыс деген ұғымды айтып отырмыз. Бұл өзін өзі кез келген жалпы адамзат даму тарихында да кездесетін дүниелер ол. Олсыз қоғам даму тағы да мүмкін емес. Ол кез келген экономикалық дағдарыс артынан өзінің бір позитивтік, бір жағымды бір нәтижесін береді. Мысал үшін ана жаңағы көміртек мұнай өнімдерінің құнсыздануы қазір мысал үшін жаңа технологияларды енгізуге мүмкіншілік беріп отыр. Осы ұлт жоспарының жалпы идеясының өзі де сол мынау қазіргі осы дағдарысты пайдалана отырып Қазақстан Республикасының өзінің ұлтының жоспары бір жаңа қоғамға өтіп кетуге бір мүмкіншілік жаңа сапаға көтеру жаңа сапаға көтеру мүмкіншілігіне итермелейді. Бұл осы ұлт жоспарының алдында 100 қадам деген бағдарлама бар. Бұл осы екеуі біріне бірін тоғысқан жалпы негізгі мемлекеттік бір идеологиялық механизм. Яғни олсыз мемлекеттің саяси экономикалық дамуы мүмкін емес. Өзінен өзі бұл жерде қоғамның өзі мысал үшін пікірі бар. Былай қоғам айтады, қазір мысал үшін дағдарыс бәрі қымбаттады, тағы сол сияқты. Өзінен өзі дағдарыс, әлем дағдарысы болып жатқан кезде біз енді шет қалып қою мүмкін емес біз. Ол мүмкін емес. Біз бір планетада өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан да жаһандану процесіне біз де қоса ұшыраймыз. Сондықтан да не болса да осы мемлекеттің, мен қайтадан айта кетейін, мемлекеттің қоғамның тұтастығын сақтап қалу мақсатында бұл осы ұлттың, халықтың, қазақстандықтардың әрбір азаматының бір азаматтық борышы осы бірегейлікті сақтап қалу. Жаңағы тұтастылықты, мемлекеттің бірлігін сақтап қалу. Яғни осы дағдарысты пайдаланып ушуға, мысал үшін әлгі жаңағы революциялық бір қимыл қозғалыстардың алдын алуды біздің қоғам осы соған біз дайын болуымыз керекпіз. Қазір өздеріңіз мысал үшін әлем жаңалықтарын көріп отырсыздар. Еуропада көптеген мемлекеттер өзіміздің ксро кеңістігінен жаңағы сондай жағдайлар болып жатыр қазір. Иә? Бұл керек па? Яғни кімнің Конфуцийдің бір айтқан бір сөзі бар, осы адамның ең бақытсызы өтпелі кезеңде өмір сүргендер дейді. Енді біз өтпелі кезеңнен біз өтіп кеттік пе деп ойлап отырған кезден қайтадан бір төңкеріс жасаудың қажеттілігі жоқ өзінен өзі. Сондықтан қандай жағдай болмасын біз мемлекеттің бірегей бір әлгі жаңағы сол рельспенен ары қарай жүріп кете беру керекпіз. Яғни ұлт жоспары ол бүгінгі біздің жалғыз біздің мүддеміз бола тұра ертеңгі Қазақстанның ұрпағының бейнесі осында көрсетіліп тұр. Бұл жақсы, өте жақсы құжат. Яғни қоғамның үмітін тудыратын. Жаңағы өзіндік өмірлік болашағын бейнелейтін құжаттардың бірі. Деп ойлаймыз. Ал енді ана ата бабамызда сөз бар ғой. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалайтын заман деген. Енді ол әз Жәнібектің тұсында болды ма екен? Немесе ана басқа хандардың тұсында болды ма екен? Әйтеуір соны аңсады. Жер үйіпті аңсады. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалайтын заманды аңсады. Е. Осындай жаңағы алдыға қарай ұмтылыс ол кезде де болды деген сөз. Осы мәселеге айдар, сіз айтып отырсыз ғой, жер ұйықты іздеуі Асанбайғаны. Мысалы ұлтқа бір сондай бір игілікті дүниені іздеу ол ежелден арман болатын. Ал енді мына біздің елбасымыз бүгінде соны
қазіргі заманға лайық, мысалы, темір қазығын бағдарын анықтап беріп отыр да. Жалпы қазіргі экономиканы, әлемдік экономиканы немен салыстыруға болады десек, мысалы, компьютермен салыстыруға болады. Компьютермен салыстыруға болады. Компьютерде мысалы, интернетте мысалы қандай бағдарлама келеді, ол соны оқи береді. Мысалы, ана жаңағы вирустық бағдарлама кірсе, ол соны басқа бағдарлама чатастырып дейді ғой, енді сол бағдарлама деп қабылдап оқи береді. Содан бүкіл жүйе бұзылады. Дәл солай біздің әлемде де бұл баға арнайы соған жүйелерге осында анти вирусный программа орнатқан секілді. Дәл осы кезде мысалы бізге жаңағы әлем, бүкіл әлем шулап жатыр да, дүние дүрлігіп, бүкіл әлем біз үлкен бір дағдарыс келе жатыр. Ұлы дағдарыс келе жатыр деп тіпті мына американдықтар өз алдына қарап төндіріп жатқан заманда, бәрі тіпті ғой, қазір депрессия өз Америкада көп деп естіп жатырмыз. Бізге енді сол кезде міне жаңа қазақстандық арман деген бізге арманды көрсетіп отыр да елбасымыз. Армандарың осы енді. Енді басқа дүрліктеңдер, армандарың осы. Біз бұғанамыз бекіді, қабырғамыз қатайды. Енді біз шагайт етеміз. Шагайт жасады, бір 100 шаг жасайықшы деп. 100 қадам басайық деп осы жаңа 5 институционалдық реформасы мен жаңағы 100 нақты қадам. Оның өзінде де біз ең бірінші балық басынан шірейді дейді. Енді мысалы, сонда мысалы ең бірінші мемлекеттік қызметті дұрыстап алайық деп ең бірінші реформа содан басталып тұр. Өзі сатылып келген кезде институционалдық барлығы да даму. Біздің де намысымызға тиіп кетіп жүрмейсің. Жоқ, мен сіздердің намыстарыңызға тиін деп отырған жоқпын. Кешегі шенеунік. Бүгінгі шенеунік. Иә. Жоқ, жалпы біздің шенеуніктер өзі әлемдегі ең бір таза модель. Шенеуніктердің модель деп айту керек. Өзі мына расында да мысалы, әгі кешегі советтік жүйеден шыққан елдің ішіндегі алғашқы осы чиновниктік кадр реформасын жасаған да Қазақстан. Енді бар ғой аға, бізде бұл біздің қазақстандық арман қайда? Не ол жаңа қазақстандық арман деген 5 институционалдық реформа жасап 100 қадам жасасақ, сонда жаңа қазақстандық арман не болады деген ой келеді ғой енді. Бәріміздің ойымызда сол тұр да, көкейімізде. Біздің жаңа қазақстандық арман деген 2050 стратегиясындағы мәңгілік ел. Ал мәңгілік ел қашан мәңгілік ел болады? Ол мәңгілік ел тек қана өзінің мұнай анаға қайнар көзі, экспорттың қайнар көзі мұнай ғана екен деп соған ғана сеніп алып, ол ішкі нарықтан өтпей, ішкі нарыққа жұмыс істемеген мемлекеттің ол мемлекеттігі, ол мәңгіліктігі бекем болмайды. Сондықтан біз қазір мына ішкі нарыққа көп көңіл бөліп, осы жағдайлардың бәрі жасалған кезде бізде біздің жаңа ішкі нарыққа экономикалық бауға жағдайлар жасалады да, сол үшін осы дәл осы өз мезетінде шығарылған де мысалы шешімдер қабылданып жатыр ғой, солай деп қабылдаймыз. Мен осы қосар. Ал енді ана балық басынан жүрейді деп жаңағы шенеуніктерге тесіп кетті. Сен шетелде оқып келген шенеуніксің қазір. Шетелде болашақ деген программамен 2 жыл шетелде оқып, жан жағыңа қарап басқа ел қандай, сенің жаңағы артында тұрған ел қандай, вот мына жасалып жатқан реформа қандай деген төңіректе өзіңнің көзқарасыңды. Және балық туралы әңгіме деген сөзді жанында бар шығар. Расында да елбасы өз сөзінде де ол туралы айтады. Әрбір мына қабылданған 100 қадамды іске асыру үшін мықты аппарат керек дейді. Және де заңдылық базасы керек дейді. Жай сөзбен айтқанда механизм керек. Оның бәрін осы арманды іске асыру үшін соған байланысты осы 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап 59 заң жаңадан іске қосылды. Өзінің күшіне енді. Қазір осы 100 қадамды нақты іске асыруға жұмыс істей бастады. Алдыңғы күн ғана осы таратылған біздің парламентімізге елбасы өзінің алғысын білдірді. Осындай қыруар жұмыс атқарғаны үшін үкіметпен жаңағы парламенттің бірлесе осыншама заңдардың қабылдауына қысқа мерзімнің ішінде. Ендігі екінші сұрақ жаңағы аппаратты құру. Ол ішінде ең бастысы кәсіби деңгей өте жоғары болу керек. Және сөзіңізді айтып кеткендей, посткеңестік кеңесте, постсоветтік кеңесте, кеңістікте демекші, 95 жыл ең алғашқы рет мемлекеттік қызмет туралы жарлықты, ол жарлық сол кезде заңның деңгейінде болған жарлық, ең бірінші мемлекет болып Қазақстан қабылдады. Бүгінгі таңда 1 қаңтардан бастап мемлекеттік қызмет туралы заң жаңадан қабылданды. Заң жүрінде, және де өздеріңізге белгілі ведомстволық министрлік құрылды.
Министерство кыскасы. Кыскасы осы вазирлик мемлекеттик кызметтин аппаратын жумушун реттейтин министрлик курулду. Онун ичинде курамында мына азыркы таңда биздин бүкүл әлемдин дерти ол жемқорлук менен күрөш. Әрине ол бар жоқ, бар жоқ, бар емес деп айтпаймыз. Ол бар арасында да онымен күресу керек. Әр бир әлемдеги қанша жерден дамыған мемлекет болса да, ол жерде жемқорлук бар. Ол мен тек қана қоғам боп, мемлекет боп бірге бірлесіп жұмыс істеу керек. Соған байланысты елбасының ең басты арманы ел халыққа жеткізу, мемлекет қызметке кірісу үшін меритократиялық жүйе бойынша. Бұл Қытай баяғыда 3000 жыл бұрын кіріп кеткен, яғни ең төменгі сатыдан, егер де мемлекет қызметке келгің келсе, ең төменгі сатыдан бастан кіресің. Бас маман болып кірдің. Егер де сол бас мамандықта өзінің қатардағы маманнан бастап, егер өзінің не қойған мақсатына және тапсырмаға толыққанды орындаса, келесі сатыға өтесің. Солай келе-келе белгілі бір лауазымды мүмкін бір бөлімді басқаратын деңгейге жету керек. Тек қана мемлекеттік қызметке сол төменгі сатыдан ғана кіре аласыз. 2016 бірінші заң, бірінші қаңтар. Орта жолдан кеп қойып кетпейсің. Ондайға шектеу қойылды. Енді мемлекет қызметін жаңағы төлемақысын жаңағы стимулын көтеру үшін мына атқарған жұмысына байланысты жалақы да төленеді. Егер де алдына қойған жұмысына байланысты. Бұл енді әрине 2017 жылдың 1-ші қаңтарынан енеді. Егер де алдына қойған жоспарды саралағанда, толыққанды орындағанда белгілі бір бонустар алады. Ол да мысалы уақыттың талабы, өйткені әрбір халықаралық компанияларда топ менеджерлер солай жұмыс істейді. Егер де өзіне қойған міндеттерді толыққанды орындасаң, белгілі бір қосымша жалақы аласың. Өйткені мемлекет қызметке білімді жастар, білімді мамандар бару үшін осындай белгілі бір механизмдер енгізу керек деп ойлаймын. Жалпы егер де осы 100 қадамның бірін, жаңа 5 институтты реформамыздың бірінші қадамы, ең басты елбасы осы мемлекеттік аппаратты қойып отыр, ол жайдан жай емес, өйткені барлығын осыны әкететін локомотив ретінде осы аппарат болу керек деп ойлаймын. Әрине халықтың қолдауымен. Ал енді екі жыл оқып келдің шетелде. Енді сол жақта тұрып бері қарағанда өзіңнің көзқарасың қандай? Бүгінгі мына реформа, елдің алға ұмтылысы. Әрине мына барлығы да сен сияқты шетелде оқып келу керек пе немене? Жоқ, міндетті емес. Елбасы өзінің осы мақаласында өзі айтады, мен осы реформаларды іске асыру алдында көп адамдармен сұхбаттастым дейді. Соның ішінде экс осы саясатта жүрген саясаткерлермен, социологтармен, халықтардан жаңағы әлеуметтік ізденіс зерттеулер жүргізді. Соның арқасында осы талап, осы қазіргі кезде заманның талабы екенін білдім. Жаңағы шетелдік, өзім жаңағы айтып кеткендей шетелдік көріп келдік. Енді оның моделін сол түп нұсқасына Қазақстанға алып келу мүмкін емес. Бірақ кейбір элемент жоқ деп. Иә, мүмкін қажет емес шығар. Біздің өткені өзіміздің болмысымыз бар, менталитетіміз бар. Өте жақсы. Географиялық орналасуы бар, көршілеріміз бөлек. Ерекшелік. Ерекшелік. Бірақ кейбір элементтерін алуға болады. Әрине енді бәріне уақыт керек. Ше ғасырда 25 жылда жеткен жетістіктеріміз, оны Еуропада ғасырлап жеткен жетістіктермен теңбе-тең келеді. Үміт бар, тек қана жұмыс істеу керек. Жақсы, мына жаңа жалпы жастардың бір азаматтардың бір пікірлеріне мына жаңа арман деп отырмыз ғой. Арман менен жоспардың айырмашылығы бар екен. Әлгі жоба болады ғой, мына осы мысал үшін жоба. Жобаның мерзімі болса жоспар болады екен. А мерзім бекітілмесе ол арманға айналып кетеді екен. Сондықтан да біз жалпы бір бағдарламаның өзін бұл арман емес, бұл жоспар ретінде қарауымыз керекпіз. Және де екінші, ана 100 қадам деген кезде біз ана былай қалай түсінеміз ол 100 қадамды? Бірінші қадам, екінші қадам, үшінші қадам деп өтеміз ба деп? Иә, әлгі поэтапны. Жоқ, бұл осы 100 қадам бағдарламасын оқып отырған кезде бұл олай өтетін бағдарлама емес. Бұл ана 40 аяқ сияқты. Бірегей осы сол жаңа бір тұтас, әр 100 қадам бірге жүру керек. Ана біреуі жүріп, екіншісі тоқтап тұруға мүмкін емес. Ол мемлекеттің даму механизмі, идеясы да, экономикалық идеясы да сонда жатыр екен де. 100 қадам бірегей қозғалған кезде ол сонда мемлекет қозғалады, дамиды. Біз ана көбінесе осы саяси реформалардың қайда біз қабылдаймыз, что бір дәстүрлі бір құбылыстар сияқты, бір науқан сияқты, науқан сияқты, иә, немқұрайлылық пен бес жылдық жоспарлар сияқты. Дұрыс айтасыз, мына кеңес үкіметінің бір саясатында бір
қолыстар болды. Бұл олай қабылдауға болмайтын. Бұл өте бір нәзік бағдарлама. Соны жан-жақты ана жүзі бірдей жұмыс істеп тұрса, қоғам қозғалады. Айтпесе ана жаңағы жүзінің 30 жүрсе, ана 30 қозғалады да орында қотыра береді. Ана даму жоқ. Айтын деген. Ана қырқ аяқ дегеннен шығады. Қайдағы пәлені қайдан ойлап тапқан? Мәселе қырқ аяқ емес қой. Қоғам өзінің табиғи заңдылығымен, эволюциялық даму жолымен жүру керек. Ұлт жоспары сізбен байланыстырасыз алаш идеясымен. Не? Бүгінгі мынау ұлттың жоспары Қазақстан болашағын айқындайтын тарихи құжаттардың астарында алаш қайраткерлердің мүддесі жатыр деп айтуға болады. Қазақстан жаңа айтқан сияқты бұл жеке тұрған бір вакуумдағы мемлекет емес, әлемнің даму заңдарынан тысқары қала алмайды. Бізге мысалы дағдарыс Қазақстан өз ішінде жоқ. Жаңа мен басында айтқан сияқты, дәл қазір Қазақстанның жағдайы қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. Бірақ біз әлемдік дағдарысқа оған қарсы күресуге кезген бағытта экономикада, саясатта, әлеуметтік мәселеде, мәдени салада дайын болуымыз керек және соның алдын алатын, соны бізге болдырмаудың жолдарын көрсетуіміз керек. Ұлт жоспарының бас идеясы да осында. Біз басқа елдерден үйренуіміз керек, бірақ Қазақстанның геосаяси жағдайын, ішкі менталитетін, ұлттық құндылықтарын дәл 21-ші ғасырдағы қазақ қоғамындағы нақтылы жағдайды ескере отырып, біз Қазақстанның өзіндік жолын айқындауымыз керек. Жаңағы нұрлы жол бағдарламасы, мәңгілік ел осы Қазақстанның болашағын айқындайтын жоспардың негізі болып отыр. Мынау 5-6 міндетті кадр мәселесінен бастады. Сот жүйесін реформалаудан бастады. Ал соның астарында бәрін жасайтын Қазақстан қоғамы, соның қоғамды құрайтын қазақстандықтар. Осы мәселеде мемлекет құраушы ұлт ретінде қазақ халқының, қазақ этносының атқаратын рөлі, жауапкершілігі өте зор. Біз бағана бір әңгіменің басында айттыңыз, біртектілік, бірегейлік деген мәселе. Осы біртектілік, біз біртекті ұлт болмайды, бірақ мақсат мүддесі ортақ қоғам мүшелері болу керек. Сондықтан біз алған жоспарларымызды, міндеттерімізді орындай аламыз. Біздің мынау құжаттың тарихи маңызы да, оның жауапкершілігі де, болашаққа баратын жол ретіндегі де жаңағы құндылығы да осында жатыр. Ал енді ана ұлттық жоспар деген сөз мысалы. Бұрын ұлт дегенде біз кеше совет үкіметінен шыққан елміз. Ұлт дегенде грузиннің проблемасы, өзбектің проблемасы, қазақтың проблемасы болу керек болатын. Тіпті сол ұлттық мәдениет дегеннің өзін пантюркизмге апаратын. Бүгінгі күні ұлттық деген сөз мүлде басқа мағынада. Біз мына төрт тереземіз ашылғаннан кейін бір басқаша түсінетін жағдайға келдік. Осы туралы ойларыңызды айтыңыздар. Ұлттық деген қазақтық па, қазақстандық па деген әңгіме. Жаңа қазақстандық деген сөз. Жаңа қазақстан. Жоқ, мына жерде ол ұлттық проблема тек қана қазақтың проблемасы емес. Қазақстан енді жаңағы көп ұлт мемлекет дейміз. 70%-на жуығын жаңағы қазақ этносы құрайды. Бірақ Қазақстанда әртүрлі тарихи кезеңдерде Қазақстанға қоныс аударған, қазақ елін, жерін өзін отаным дейтін әртүрлі этностар өмір сүріп жатыр. Сондықтан олар Қазақстанның конституциясын мойындайды, Қазақстанның азамат туралы заңын мойындайды. Егер олардың мақсат мүддесі ортақ болатын болса, бұл мынау ұлттық проблеманың бір көрінісі. Олар бір мақсатта, бір мүддеде өмір сүру керек және арманың төрт дөңгелегі бір бағытта жүретін болса даму болады. Ал аққу көлге, аққу көкке шортан көбейтетін болса онда даму болмайды. Сондықтан біздегі береке бірлік Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің әлемде қайталанбайтын бір институтында қалыптасуы осы Қазақстанды мекендейтін барлық халықтардың, ұлттардың ортақ мүдде жөніндегі бір мақсаты. Береке бірлік бар жерде даму болады. Мына институттың ерекшелігі де осында. Ұлттық проблема солардың арасындағы жаңағы экономикалық жағдайда, саяси жағында жекелеген мәселелердің барлығын ортақ қазақстандық мүддеге айландыру. Осы мақсатта біз жұмыс істеуіміз керек. Бұл біздегі береке бірлік, тұрақтылық Қазақстан қоғамының, Қазақстан мемлекетінің дамуының бірден бір кепілі. Басқа үлгі болатын жол осы. Тұтастық, бірлік, ішкі ынтымақтастық, бұл өзі кез келген бір
дамуудын негизги кепили басы сол. Сондуктан жана сиз айтасыз го улут жоспары деп энди элбасы солай жазды улут жоспары. Сиз аны көзүлдүрүпкен карадым, бирок кайылт экенин укпай турам. Алдында кай казак улутума деп коем ба? Орус ол бар го жалпы бу жерде сиз энди сиздин өзүңүз. Жана француз Франциядагы башка улут мен Белин деген улут эмесмин дейт, мен француздун дейт. Француздуктун дейт. Франция'da болсын, кез келген диаспоралар болсын, мысалы басқа мемлекеттерде тек қана сол негізгі титулдық мен ұлттың мына топтасу мынаны жалпы қазақ мынау қазақ мәдениетінің, қазақ тарихының жалпы осы кеңес үкіметтік тарихын айтайық деп, жаңағы хандық дәуірде қазақ мәдениетінің тарихын айтайық деп, одан бұрынғы замандарды айтайық. Осы қазақтардың отбасында жаңағы мемлекетінде кім болмады? Кай улут пен кай эл араласып, кай дин араласпады. Биз сондай жан-жакты болдук өз коогум. Содан кийин бир осы бир кереметтилиги сол жанагы казактын конак жайлыгынын аркасында сол баары бир отбасы болуп, ана бир үйгө киргенден кийин, конакка киргенден кийин сол кийиз үйдүн шаңырактын астында бир отбасы болуп өмүр сүрө берди адамдар. Ол да идея сол осы улут жоспары дегенде сол жанагы бир шаңырактын астындагы. Улут жоспары деген бүгүнкү күнү мемлекет деген сөз го. Мемлекет жоспары. Улут деген мемлекет жоспары. Мәңгилек эл. Эми биз энди улуттук мемлекет эмеспиз. Улуттук мемлекет эмес, ия. Ол жанагы сол улут жоспары дегенде бул биз паспорт деп калып, бизнес паспорт кой бул биз. Дал казга осы Казакстан элинин бизнес паспорт. Энди бул жерде го улут дегендин аясында эл де бар, халык да бар, көп улуттук да бар. Бул го казыр улут деген сөздүн өзү мына полисемиялык кулус болуп кетти да. Азыр улут десе болду, анын астарын издей баштайтын болдук да. Энди ана энди жаңа сөзүңүздө улуттук мемлекет болуу үчүн өзү мынау саясий ылымдарда, философиялык сөзүмдөрдө белгилүү бир нактылуу өлчөмдөр бар. Биз сонун маңайына жакындап калдык. Но дегенмен Казакстан мекендейтин башка улуттар бар. Олардын мүндөсүн, максатын, азаматтык укугун, жеке мүндөлөрүн биз эч убакта казак улутунан төмөндөтпөйбүз. Биздин эрекчилигибиз да болсо, коомдун бирлиги, татуулугу да болсун да. Жана бул бүгүнкү күнү эл басынын кайта-кайта кайталап айтатын эң басты маселе береке бирликтин бирден бир кепили, турактылыктын кепили бул Казакстан мекендеген улуттардын арасындагы тәуелсиздиктин да кепили. Тәуелсиздиктин кепили болсун да. Маселе сонда, жаңы Казакстан мекендейтин кезиген этностордун өзүнүн тарыхый отаны бар. Бирок олар Казакстанды өз отаны деп мойындайтын болсо, олардын укугуна эч ким шек келтирмейт. Маселе сонда. Эл басы бул маселени 20 жыл мурун чечип тастаган секи 95 жылына ассамблеяны кураштырып конституциябызды кабылдаганда биздин мемлекеттик тилибиз казак тили жана расмий тилибиз орус тили. Одо коркунуч сезим эч кандай болмоо керек, мүмкүн кээбир осы диалог немедеги алаңдарда әңгімелер болуы мүмкін, осы орыс тілін неге тіркеп қойды деген. Мысалы егер салыстырмалы түрде қарасақ, Нигерияда Нигерия тілдерін бәрін сыпырстады, ағылшын тілін мемлекеттік тіл қылды. Швейцарияда 5 мемлекеттік тіл бар. Германия неміс тілі бар, ағылшын тілі, Швейцария өзінің тілі, француз тілі және австриян тілі. Мәселе ол тілде емес, мемлекеттік тіл қазақ тілі белгіленді. 95 жыл былтырғанда біз өзіміздің ассамблеямыз 20 жылдығын тойладық. Мәселен бәрі шешілді. Бүгінгі таңда Украинада болған жағдайдың өзі сол кезінде шешілмеген мәселе бүгінгі шығып отыр. Өткен сондықтан бізде бұл мәселелер шешілді деп ойлаймын. Рахмет. Біз осындай биік нотада асығын айтқанда президенттің сөзімен ел мен жер қазақтікі, соның жаңағы мемлекеттігіне де жауапты қазақ деген халық. Осындай нотада біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.